Hello, my friend. This is my activity book. Бұл екінші сыныптың ағылшын тілі activity book. Бүгін біз жанұяның атаулары туралы білетін боламыз. Look and write. Бұл жерге қараңыздар және жазыңыздар дейді. Бірінші мынау тұрған бізде grandpa, бұл ата, grandma, бұл әже, мынау төсек, bed, sister, бұл сестра, mommy, мамасы, daddy, әкесі, chair, стол, стул, то есть радио, бұл радио, білеміз, иә. Мынау тұрған бізде table. Осылай, мінекей, қарағаныңыздар, сіздерге көрініп тұрған шығар деп ойлаймын. Егер видео ұнаса, сіздерге пайдалы болса, подписка жасап, лайк.